саламатсыздар ма құрметті көрермендер жеті жүз жетінші есеп алтыншы сынып математика атамұра баспасы әсем үш сан ойлады оның біріншісі а саны демек бірінші санымыз а саны болсын әсем ойлаған сандардың екіншісі бірінші санның қырық процентіндей демек екінші сан қырық процентті біз ондық бөлшекке айналдырайық нөл бүтін төрт болады демек нөл төрт а аның 40 -ді. ал үшіншісі екінші санның жүз жетпіс процентіндей жүз процент дегеніміз жүзден жетпіс демек бір бүтін жүзден деген сөз үшінші санымыз сонда екінші санның жүз бес проценті демек нөл бүтін оннан төрт а ны тағы да бір бүтін жүзден жетпіс беске көбейтеміз соымен нөл бүтін оннан төрт а көбейту бір бүтін жүзден жетпіс бес көбейтудің орнын ауыстырық қасиеттерін пайдаланып нөл бүтін оннан төртті бір бүтін жүзден жетпіс беске көбейтіп жіберсек болады сонымен көбейтіп жіберейік бір бүтін жүзден жетпіс бес көбейтілген нөл жиырма бір ойда екі ойда төрт жеті жиырма сегіз ойдағымен отыз үш ойда бұрын төрт ойдағымен жеті және бір екі үш сан тұр түрден кейін демек нөл бүтін оннан жеті болады тең нөл бүтін оннан жеті а сонымен әсем ойлаған сандардың арифметикалық ортасы қандай арифметикалық ортасы деген сөз осы үш санды қосып үшке бөлуіміз керек демек а қосылған нөл бүтін оннан төрт а қосылған нөл бүтін оннан жеті а осыны бөлеміз үшке бөлшек түрінде жазсақ та болады бөлуді сонымен қосайық мұнда қоссақ бір бүтін оннан бір оған тағы бірді қоссақ екі бүтін оннан бір а болады бөлінген үш екі бүтін оннан бірді үшке бөлсек нөл бүтін оннан жеті а болады демек бізде әсем ойлаған сандардың арифметикалық ортасы нөл бүтін оннан жеті а болады жауабы нөл бүтін оннан жеті а тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар